Әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Мадияр Серікбаев, Өнер қырандары театрының жетекшісі. 1950 жылы Шымкентте, солтүстік Қазақстан облысында, Түлкібас ауданында, Келтемашат деген ауылда әкем дүниеге келген Серікбаев Пернебек Қошайұлы. Алдында анам 1949 жылы осы Алматы қаласында Екпінді деген ауыл бар. Осы жерде Алматыда. Сол жерде дүниеге келген Бәлді қызы Күлдір анамыздың аты. Әкемнің аты енді Пернебек, сондай көйлекте дүниеге келген перделі ұл болғаннан кейін Пернебек деп атын қойған екен. Анамыз енді Күлдір деп оны атын қою да өзі бір ерекше. Анамыз 7 айлық болып дүниеге келген. 7 айлыққа жетер жетпес сондай болып дүниеге келген. Содан кейін оны атын қоюға да қорыққан екен үйдегілер. Атамыз бен әжелеріміз атын қоюға қорқып, үйдегілердің бәрі ой адам болмайды, адам болмайды деп қорқып, бірнеше уақыт күтіп оны. Сонда үлкен әжеміз болған. Сол кісі алып, оны тұмаққа салып, бас киім тұмаққа салып дейді, дуалға шегелерді қағып, әліп отырған екен де. Сонда өзі сөйтіп баққан әжеміз. Содан кейін Күлдір деп атын қойған. Осыдан көресіңдер, отырған жерінде осындай күлкі думан қылып жүреді әлі, талай барыңның көңілін көтеріп жүреді деп Күлдір деп атын қойған. Кейін кез қалжыңдаймын ғой анама. Сізді күлдіріп жүреді деді енді. Сіз күлдірмесеңіз де біз ары қарай жалғап отырамыз деп осы өнерде жүріп деп. Аллаға шүкір ата-анамыз солай дүниеге келген. Атамызды өзіміз көрмедім, әкемнің әкесін, Қошай атамыз. Бірақ өте салмақты, мінезі өте сондай қатал болған екен. Тәрбиеге өте мықты болған. Атамыз ауырып, ауыр хал үстінде жатты дейді. Тұра алмай. Соны қиналып, атамыз тұрды дейді де, соны бір ер жасап жатқан дейді. Сол ерді қағуға шамасы келмей, соны ана ердің шегелерін терісін қаптап жатыр. Анам айтады, келіп мен атаға айттым дейді. Ата, Пернебекке айтпайсыз ба ұлыңызға? Сол келіп көмектеседі ғой деген кезде айтқан ғой. Атам жоқ, келін. Сонда атамыз біреуден досының ері екен, жасап беремін деп алған. Сонда айтыпты, аманат. Аманатты мен бітіріп беруім керек деп. Сонда да қайтыс боларына дейін соны жасап, соны бітіріп қайтыс болған ғой атамыз. Сонда айтты, ей балам, бұл аманат. Аманатқа қиянат болмайды, мен бұны жасап беруім керек. Уәде бердім, жасап беремін деп. Сонда әкеміз айтады, баламыз дейді. Балаларын бәрі жаңағы бір бөлмеге жиналамыз, достары жиналады, құрдастары жиналады екен атамыздың. Сонда қоржын там қоянды, екі бөлме. Сонда арғы бөлмеге құрдастардың бәрі қариялар өздері жиналып алып отырады екен. Бала шағаны мына бөлмеге отырғызып қояды екен де, есікті ашып қояды екен. Сонда қазіргі күндегі Ибрахим алейхиссаламның қиссаларын, жаңағы оқиғаларын Құранда берген соларды әкем, мынаны бала күнде естіген мен. Ай, қариялардан естімедік деп соны есікті ашып қоятын, құлағымыз тұрып тыңдайтын едік дейді ана қызық әңгімелерді. Сондағы қазіргі күнде ойлап қоясың, тәрбиені айтып жекіп істе деп қолынан жетектеп жүріп басып істетпеген, өздері істеп балаларға көрсетіп жаңағыдай насихатты да сөйтіп, жаңа дін жоқ алла жоқ деген күннің өзінде бірақ тәрбиені беріп отырғандарын көресің де, көрінісі жаңағыдай. Балаларды арнайы жинайтын дейді да, бізді жинатып сол бөлмеге қойып қояды, өздері арғы бөлмеде сондай қиссаларды айтады, уағыз насихаттарын айтып отырады екен да. Алла туралы Құран оқиды, не қылады, бірақ балалар естісін деп, көріп өссін деп. Сондағы жаңағы бала күнінен әкеміздің айтып отыратын. Әкеміз енді кейін біз білетін әйтеуір біз дүниеге келгеннен кейін есіп білгенде, әкеміз өмір бойы мемлекеттің қызметінде істеген да. Өкіметтің қызметі, инженер болды, главный инженер дейді. Таңертең кететін, түнде келетін. Таң ол кезде енді сағат 5-6-ларда жиналып, жаңа наряд дейді, жиналысып, күндік жоспар жасаушы еді ғой ол кезде.
өкмөттүн талап, баардык жаан жумушкерлер келет. Таңертең саат 5-6'da жыйналыш болот. Содан кийин жа ким не истейди, сонун несин белгилейт. Сонда жа наряд дейт. Сол нарядка асыгып биз уктап жатканда кетип калатын. Акемизди көп көрмөйтүнбүз. Кешке жагын күтүп-күтүп уктап калатынбыз. Содан жана анам айтатын, сен инженер болсаң да трактор айдайтындар сыяктуу жүрөсүң депчи. Иткени май-май болуп келетин да кешке карайш. Комбайн бузулса да кирисип кететин акемиздин сондай аңгылдак неси бар. Өзү бастык болуп турса да, бирок бузулуп турган трактор болсо аппак көйлөгү менен кирисип ананы иштеп, мынаны иштеп кешке жакын май-май болуп келесиң го иштин баары. Өзү энди жаш кезинен комбайн айдаган акемиз. Үйдүн үлкөнү болгондон кийин жумуш иштөө керек болгон. Полядо комбайн айдап, кийин өзүнүн инилерин сол комбайнга үйрөтүп, өзү кийин жана инженер болатын кезде сол инилерин комбайнга үйрөтүп кеткен, трактор айдаган, кийин машина айдап шофёр болду. Сондай-сондай өзү баардык кызматтарды иштеген эди. Кийин инженер болду. Бизде энди анабыз бизде каталдау болду. Акебиз өтө жумсак, анабыз тарбия жагына. Өзү неде бала бакчада тарбиячы болду анабыз. Биз кичиндей күнүмүздөн бизди үйдө тарбиялайт, анан кийин бала бакчада тарбиялайт. Эки жерде тарбиялай берет го. Бала бакчада жай тарбиялайт, үйдө катты тарбиялайт да. Бала бакчанын тарбиясы менен үйдө да тарбия болот, түстө уктатып тастайт баарыбыз. Кийинки шекке дейин үлкөн жигит болгонго дейин уктатып тастайтын го түстө. Түс болду уктаңдар. Төсөктөн аягым чыгып жатса да уктатып коет. Сондай анабыздын тарбиясы өтө катаал болду. Биз анабыз кээде орсоп-орсоп, эксе акем, кой эмне кыласың, кой. Келиндер жүгүр-жүгүр, берге жүгүр деп бизди үйгө киргизип жиберип, сондай кылатын го. Анабыз биздин немизге, тарбиямызга катты карады. Жана артык иш кыймыл жасап коймообузду үйдөгү типте ал күнгө дейин күлөмүз. Төсөк жыйнатса да, аскердегидей оон акем козулуп коет. Биз аскерде бит мана агач менен уратынбыз деп коет. Борушун чыгаратын деп. Сонун солай кылып жыйнататын го. Төсөгүн, жастыгыңды, кийимиңди бүктөп. Осы күндөр балаларыбыз айтамыз го, эй сендер әжелерінің аталарының тәрбиесін көрмепсің. Жаңа киім киген кездегі нәски қалай, киім қалай киілу керек, бәрін сөйтіп қадағалайтын ғой. Анамыз енді бала бақшада болғаннан кейін үйде де сондай тәртіп болатын да бізде. Өзі қатал болатын. Бірақ жаңа жұмсақты жағына келген кезде анамыз бір еркелеткенде кәдімгі ойымыздағы бүкіл жаңа ауыртпалық бірақ түсіріп тастайтын ғой. Кейінше өскенше сондай болдық қой. Біз 11-ді бітіріп мектепті бітіргенше анамыздан, әкемізден асып кете алмайтын, сұранып бір жерге баратын болсақ та міндетті түрде айтып, айтқан уақытыңда қайтып келу керексің. Ол келмесең үлкен жиналыс болады кәдімгідей. Анамыздың тәрбиесі Аллаға шүкір қазіргі күнде бізге көп үлкен көмегі тиіп жатыр да. Әкеміздің, анамыздың берген тәрбиелері бұл бізге фундамент. Содан кейін сабырлықты көп үйрететін. Шыда деп отырып, немнеге жылайсың, немнеге қиналасың деп анамыз. Жаңа әпкем жылап отырса да оған көп нәрсені көп үйретеді. Балалық кезіміздегі ата-анамыздың тәрбиесі жалпы солай еді. Барлығы бұл бізді сол бала күннен қалыптастырып, соған төзімді, шыдамды қып, әрбір істі тиянақты істеуге тырыстыратын еді өзі. Көбінесе анамызға жақын болдық қой енді. Үйде көбінесе анамыз болды. 11-ге, сол 11 бітіретін кезде 9, 10, 11-ші класстарда анамыз екеміз, ағаларымыз сабаққа ерте кетіп қалатын. Анамыз денсаулығына байланысты ауылда үйде көп ауырып, сөйтіп неғылатын қой енді. Сонда әкеміз жұмысқа кетіп қалады. Әпкелерім енді оқуда, ағам сабағына кетіп қалады ерте тұрып. Мен ерте тұрамын, бірақ жана анам мен отырып шай ішем. Сабағыңа барсайшы дейді. Бірінші сабақ физкультура, бірінші сабақ еңбек, ол болмайды дейді. Анам екеуміз шай ішеміз. Анам жалғыз өзі отырып шай ішеді. Оны қасында бірге отыратынбыз. Ол кезде енді қарасаңыз қиын кез еді. Қанттың да жоқ анамыздың. Жаңағы кішкентай қант бір нәрсе болып, нан жесеңші мамам қант сал. Жоқ, мен қант жемеймін деп жаңағы
бір нәрсе не қылсаң жоқ мен жемеймін деп сонда біз жесін деп не қылады екен құртпен шай ішіп құртпен шай күшті болады балам деп күшті құртпен шай ішіп көрші деп жаңағы бізді сөйтсек жаңағы жоқ деп айтуға не қылып жатыр да жоқты білдіртпей бірақ жаңағы бар нәрсемен деп соның өзін дәмді қылып көрсетіп анамыз бізге білдіртпей барын әйтеуір істеп ше андай пісіріп беріп бір бар оннан бір нәрселер жасап беріп сонда жоқшылықтың өзінен бір нәрсе жасап отыратын анамыз сондай бір тоқырау уақыттар болып тұрды ғой кейін оқуға түсемін деп шектелмеді менде андай мынандай боласың мындай боласың деп анамыз талабыңа қарай балам көр өзің көр енді деп сөйтіп отыратын содан оқуды бітіріп шымкентте қазақ араб институты ол кезде дінтану факультетіне барып дінтануға тапсырғам осы дін оқығым келіп бала күнімнен әкеміздің бір бізге бергені есімде қалып кеткен осы аятул курсиді намаздан кейін оқып отыратын дауыстап оқитын да сосын құран сол есімде қалып кетті кейін бірге намаз оқып ораза ұстағандары бала күнімізден отбасымызбен ораза ұстап сонда сол кезден бастап бір медресе оқығым келіп сондай арабша әріптер үйреніп содан бастап сондай оқимын деп кейін сол 11 бітірген кезде дінтану факультетіне барып адам толып қалып түсе алмай қалып анама алып барып содан кейін өнерге кетем деп анама алматыға барамын өнерге барып көрейін деп жарайды деп анам қазіргі күнде енді сезініп жүрміз да мына кішкене өзіміздің кішкене ислам дінінде өзіміздің ата ананың қас қабағына қарау деген балалықпен көп нәрселерді бүлдіріп те қойдық ата анамыз енді ата ана ренжісе де көңіліне қатты алмайды ғой ренжідім деп айтпайды бала күндегі реніштердің бәрін кешіретін шығар бірақ енді қазір есейген кезде анамды әкемізді ренжіткен кездеріміз жоқ деп айта алмаймын мен бар шығар бірақ ата анамыздан кешірім сұраймын қазір де кешірім сұраймын алла разылығы үшін жақсы көремін ата анам кешіріп қойсын анаңыз әкем кешіріп қойыңыздар қазіргі күнде енді бір тырысып солай істеп жүрміз да енді барынша сол кісілердің ризашылығын алып қалайық өйткені осы пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадисін естігеннен кейін ата анасының разылығын алмаған алланың ризашылығына мүлім болмайды деген содан кейін қазіргі күнде енді саналы түрде тырысып жүрген кезіміз ғой әлде де көп қателігіміз қолдан келмей жатыр емес істейсің бірақ ойдағыдай көңілдегідей шықпай жатады өзің де білесің қас қабағынан қазір әр әжімі айтып тұрады кейде анамыздың бір бүйтіп көзін түсіріп жерге бүйтіп мұңайып қалғанның өзі ар жақта үлкен бір нәрсені айтып тұрады да соны кейде орнына қоюға тырысасың бірақ қаншалықты міндетімізді өтеп жатырмыз бір алла біледі бірақ бәрібір өте алмаймыз ғой тырысамыз соңына дейін алла жеткізсін соған ісімізде жұмысымыз жүрмей жатса демек біз ата ананың қас қабағына бір жеріне үміт жібердік көңілдеріне қаяу түсіріп қойдық ісіміз жүрмей жатса отбасымызда береке кетіп жатса көлігіміз де қырсығып жатса демек ата ана бірінші мәселе ата анадан қарап шығуымыз керек та өз басымды солай іздеп көремін бір нәрсе болмай жатса ата анамның ризашылығын ала алмай қалдым ба ол кісілерде бүгін қас қабағына қарай алмай қалдым ба ол кісілер әйтеуір дереу бір қарап сол мәселені бір қарап шығасың бір жерде не жіберіп қойдым деп сонымен бірінші кезекте сол ата ананың ризашылығы тұрады да сондықтан қадір қасиетіне жетуіміз керек ол кісілер біздің барлық ісіміздің кілті ғой былайша айтқанда негізі қарасақ шынымен әрбір ісіміздің кілті сол кісілердің батасын алып шығу сол кісілердің ризашылығын алу сол кісілердің дұғасын алу құлыным деген әшейін бір еркелеткен сөзін естіп қалу ол үлкен бақыт деп ойлаймын сондықтан қадір қасиетіне жетейік ол кісілердің